Кеше Нью-Джерси мен Нью-Йоркте іске қосылған жарғыш саттарды бір адам жасап шығарған бұл жөнде Fox News телеарнасы хабарлады. Қазір Нью-Йорк полициясы Тамблер әлеуметтік желісі арқылы Манхэттендегі жарылысты өз мойнына алған белгісіз адамның жазбасы рас өтірік екенін анықтап жатыр. Ол өзі секілді гомосексуалдарды шеттететін қоғамда жек көретіндігін, ал ұйымдастырылған жарылыс тек бастамағана екенін жазған. Еске салсақ, Нью-Джерсидегі жарылыс кеше қайырымдылық үшін ұйымдастырылған жүгіру жарысы алдында іске қосылды. Абырой болған зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнында полиция бірнеше әлсіз жарылғыш заттар тапты. 12 сағаттан соң тағы бір жарылғыш зат Нью-Йоркте Манхэттенде іске қосылды. 29 адам жарақат алды. Қытайдың Цинхай провинциясындағы цемент зауытында жарылыс болып, 6 жұмысшы қаза тапты деп жазады Синьхуа. Оқиға кеше болған өндірісте шаң жинағыш құрылғы жарылған. Соңғы дерек бойынша жараланған 8 адам ауруханада жатыр. Компанияның тағы бір қызметкері жоғалып кетті. Жарылыстың себебі белгісіз, тергеу жүріп жатыр. Халықаралық бақылаушылар Сирияның Алеппо қаласы бомбаланып жатқан хабарлауда жаралылар бар. Әуе соққыларын кім жасап жатқан жөнінде әзірге ақпарат жоқ. Бұған дейін Ресей қорғаныс министрлігіне Дейр-эз-Зор қаласындағы ислам мемлекеті содырларының қоршауындағы Сирия үкімет әскери бөлімшелеріне әуеден 4 соққы жасалған жөнінде мәлім болған. 60-тан астам Сирия әскери қызметкері опат болды, 100-ден астамы жараланды. Халықаралық коалиция әуе соққыларын жасаған мойындады, бірақ американдық жоғарғы қолбасшылық коалиция ислам мемлекеті ұйымын лерін бомбылап жатырмыз деп ойлаған, ал әуе соқылары Сирия армиясына бақталып жатқан аңғырған бойда атқылауды тоқтатты деп жауап қайырды. Ресей президенті Владимир Путин кеше өткен парламент сайлауында Единая Россия партиясы жеңіске жеткен мәліметті бұл жөнінде РИА Новости хабарлайды. 2003 жылдан бері бұл елде парламент сайлауы алғаш рет аралас жүйемен жүргізілді. Партия тізімі бойынша 225 депутат таңдалады, осыншама адам бір мандатты округтардан. Алдын ала мәлімет бойынша Единая Россия сайлаушылардың 45% дауысын жинаған ЛДПР 18,39, КПРФ 17,24 дауысқа ие. Өзбекстанның 4 саяси партиясы президенттікке үміткерлерді ұсынды деп хабарлайды газета. Осы соңғы болып Өзбекстан халықтық демократиялық партиясының төрағасы Хатомжан Кетмонов үміткер ретінде тіркелді. 2015 жылы өткен президент сайлауында Кетмонов 2,92% дауысқа ие болған. Оның саяси құрылымы ол кезде өздерін оппозиция ретінде мәлімдеген. Өзбекстан президенттігінен үміткер тағы үшеу социал-демократиялық партиядан Наримон Умаров, осы елдің премьер-министрі, либералды-демократиялық партиядан Шавка Мирзеев, және төменгі заң шығарушы палата спикерінің орынбасары Сарвар Отамурадов. Өзбекстанда сайлау 4 желтоқсанда өтеді. Теміртау техникалық колледжі маңында жаппай төбелес арты пышақтасу мен тынды. 4 студент жарақат алған деп хабарлайды Новый Вестник. Полиция мәліметінше қыз үшін төбелес 17 қыркүйекте болған. Ауруханаға барлығы 7 адам жеткізілген. 3 жігіт алғашқы медициналық көмек алып үйлеріне жіберілген. Бұзақылық бабымен қылмыстық іс қозғалды. Төбелеске қатысқан 2 жігіт қамалды, ондаған адамнан жауап алынған. Каспий жағасына итбалық өлексілер шығып қалды. Оқиға Форт Шевченко қаласында болды. Ақтауда тамыз айының соңында Каспий жағасында тұтас қанат жыртқыш теңіз балықтарының өлексілері табылған болатын. Ал Маңғыстау облыстық экология департаментінің мамандары Каспий теңізінде тұтас қанат балықтар ешқашан болмаған деп отыр. 28 жастағы Ақтөбе тұрғыны әлеуметтік желіде тіл тегізушіден 800 мың теңге талап етіп отыр. Бұл жөнінде Ақтөбе Таймс ақпарат таратты. Келіншектің сөзінше ол 18 тамыздан бастап белгісіз қыздан хабарламалар ала бастаған. Арты келіншекті және оның нәрестесін балағаттаумен жалғасқан. Ақтөбелік келіншек бұл адамның бір жыл бойы өзін хабарламалар арқылы тіл тегізіп, қорқытып, үркітіп жүрген адам екенін білген. Келіншектің сөзінше виртуалды бұзақының сөзіне сеніп, одан азаматтық некеде күйеу де кетіп қалды. Сотта ол моральдық шығын талап етті. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев өткен сенбіде қаладағы экономикалық және әлеуметтік маңыздағы бірқатар нысандарды аралап көрді. Ретке сондай-ақ қала әкімі Ілияс Испанов әкім орынбасарлары, құрылыс, білім, ауыл шаруашылық және мәдениет басқармаларының басшылары қатысты. Рейд жүргізілген нысандардың бірі көлік-логистикалық орталық. Орталықта жүктерді сақтап тасымалдауға арналған қоймалар бар. Қазір мұнда шетелмен қатар қазақстандық тауарлар да жеткізіліп жатыр. Өңір басшысы содан кейін Темір ауданының ауыл шаруашылық жәрмеңкесін аралап көрді. Жәрмеңкеде ет, сүт, балық, көкөніс және бақша өнімдері мол болды. Жаңалықтарды сондай-ақ 3W.рекат.тв.кз сайтынан оқып көруге болады.